Миллионер өзінің қала маңындағы үйіне демалу үшін келді, бірақ есікті ашқан кезде, ол жерде тұратын отбасына 2 кішкентай баласы бар жесір әйелді тапты, олар ескірген үйді басып алған. Ол ашумен полиция шақырамын деп қорқытты, бірақ келесі минуттарда ол жасаған іс оның өмірін мәңгілікке өзгертті. Каналға жазылыңыз және қоңырауды қосыңыз, бірде-бір әңгімені жіберіп алмау үшін. Роберто көлігін қала маңындағы үйдің алдына тоқтатып қабағын түйді. Ағаш қақпалар көк түске боялған еді, ол бұл қақпаларды ешқашан боямаған. Ол баяу шықты, қолы инстинктивті түрде кеудесіне тиіп, дәрігердің нұсқауын еске түсірді. Ешқандай стресс, ешқандай жүктеме. 2 ай толық демалыс. Бақша өзгеше еді. Гүлдер жарқын, бұрын тек шөп болған жерде, тегіс шабылған көгал, таза терезелер кешкі күнді шағылыстырып тұрды. Не болып жатыр? Роберто қақпаны итерді. Ілгек сықырламады, біреу оны майлаған. Үйдің ішінен дауыстар шықты, балалардың дауыстары. Робертоның жүрегі тезірек соқты. Ол терең дем алды, кардиолог үйреткендей 3-іне дейін санап, верандадағы баспалдақпен көтеріліп, ашық есік алдында тоқтады. Кішкентай қыз қуыршақпен қолында бөлмеде жүгіріп жүрді. Сәби кілем үстінде еңбектеп жүрді, Роберто ешқашан көрмеген кілем. Диванда, оның диванында жас әйел бүктелген киім себетін сұрыптап отырды. Әйел көзін көтеріп қатып қалды. Сіз кімсіз? Сөздер Робертоның ойланбастан шықты. Роза себетті түсіріп жіберді. Киімдер еденге шашылып кетті. Мен түсіндіре аламын. Түсіндіру. Роберто бөлмеге кірді, қолдары дірілдеп тұрды. Менің үйімде не істеп отырсыз? Қыз жүгіріп келіп, анасының артына жасырынды, сәби жылай бастады. Өтінемін, сеньор, Роза ұлын қолға алды, дауысы дірілдеп тұрды. Баратын жерім болмады. Үй ескірген еді. Мен ойладым, кіре аламын деп. Робертоның басында қысым сезілді. Ол тағы терең дем алды. Бұл жеке меншікке басып кіру. Мен полиция шақырамын. Жоқ. Роза алға қадам басты, көздері үлкейіп кетті. Маған бірнеше күн беріңіз. Тек бірнеше күн, басқа орын тапқанша. Күйеуім қайтыс болды, жұмысымнан айырылдым. Жалға ақы төленбеді, мені шығарып жіберді. Сөздер шатасып, үмітсіз шықты. Қыз бауырымен бірге жылай бастады. Роберто қолын жүзіне жүгіртті. Бұл дәрігер тыйым салған кернеу еді. Мама! Қыз Розаның етегін тартты. Біз тағы көшеде тұрамыз ба? Тағы да. Сөздер Робертоның басында жаңғырды. Тыңдаңыз, ол дауысын тең ұстауға тырысты. Сіздер мұнда қала алмайсыз. Бұл менің үйім. Мен мұнда қалпына келу үшін келдім. Маған тыныштық керек. Білемін, сеньор, түсінемін. Роза көз жасын қолдың сыртымен сүртті. Маған 15 күн беріңіз, 2 апта. Уәде беремін, мәселе туғызбай кетемін. Роберто айналаға қарады. Үй мінсіз еді. Тазадық, үй етінің иісі, жаңа гүлдер үстелдегі вазада. Терезеден ауладағы бақшаны көрді. Сол жерде бақша, ол әрқашан құрғақ деп ойлаған жерде. 10 күн деді ол ақыры, бірақ мен де қаламын. Бұл менің үйім. Рахмет, сеньор, үлкен рахмет. Роза балаларын құшақтады. Біз сізге кедергі келтірмейміз. Сіз негізгі жатын бөлмені ала аласыз. Мен және балалар артқы кішкентай бөлмеде ұйықтаймыз. Роберто күңкілдеп қойды. Менің атым Роберто. Роза, және бұл Мария мен Педро. Ауада ыңғайсыз үнсіздік орнады. Роберто не істеу керектігін білмеді. Жатын бөлмеге бару ма? Бұл бейтаныс отбасымен қонақ бөлмеде отыру ма? Шешім қабылданған кезде оның телефоны шырылдады. Доктор Энрике. Сіз үйге келдіңіз бе? Дәрігердің көңілді дауысы шықты. Есіңізде болсын, ереже. Жұмыс жоқ, стресс жоқ, жеңіл тамақ, толық демалыс. Энрике, мәселе бар. Қандай мәселе? Қысымым көтерілді. Роберто Розаны қарады. Ол ұлын жамбасында ұстап тұрып, Марияның көз жасын сүртіп тұрды. Менің үйімде адамдар тұрады. Адамдар. Қандай адамдар? Әйел 2 баламен. Ол үй бос тұрған кезде кіріп алған.
Екінші жақта үнсіздік орнады. Сіз полиция шақырасыз ба? Роберто қыздың біз тағы көшеде тұрамыз ба? Дегенін еске түсірді. Жоқ. Мен оған кету үшін мерзім бердім. Қанша уақыт? 10 күн. Роберто дәрігер күңкілдеп қойды. Сізге толық тыныштық керек. Ешқандай шатасушылық, ешқандай бейтаныс адамдар. Білемін. Бірақ ол өз бұрышында тыныш отырады, маған кедергі келтірмейді. Ол қоңырауды аяқтаған кезде, кіреберіс есік қатты тарсылдап ашылды. Роза, сіз сұраған қызанақтарды әкелдім. Ақ шашты қария сөмкемен кіріп, Робертоны көріп қатты тоқтады. Опа! Сеньор Марио, ауыл дүкенінің иесі көздерін жұмып тұрды. Жас адам, сіз Роберто болуыңыз керек, сөмкені қойып, қолын құлшыныспен ұсынды. Танысқанымызға қуаныштымын. Қуаныштымын. Роза сіз туралы көп айтты. Роберто шатастырып қалды. Ол не айтты? Сіз қайтып келесіз деп, ақыры кездесесіздер деп. Сеньор Марио оны шынтақпен түртіп құпиялы түрде. Қашықтықтағы қарым-қатынас қиын нәрсе ғой, бірақ қазір сіз мұндасыз. Қандай әдемілік. Сеньор Марио. Роза қызара бастады. Бұл олай емес. Мен ешқашан айтпадым. Әй, ұялма. Жоқ, қызым. Қария Робертоға көз қысып. Әдемі жұп, ал балалардың әкесі бар, қандай сүйкімділік. Роберто аузын ашты, бірақ дыбыс шығара алмады. Мен емеспін деді ол әрекет етіп. Біз емеспіз. Сеньор Марио, өтінемін. Роза қорқып тұрды. Сеньор, сіз бәрін қате түсіндіңіз. Түсіндім. Қария басын қасыды. Бірақ сіз үй иесі қайтып келгенін күтіп тұрсыз дедіңіз, ол жақсы адам деп кету үшін деп. Роза айқайлап жіберді дерлік. Мен кету үшін күтемін. Сеньор Марионың күлкісі баяу жоғалды. Ол Розадан Робертоға, балаларға, тағы Робертоға қарады. Ах! Үнсіздік орнады. Ах, түсіндім. Бөлмедегі шиеленіс сезілді. Сеньор Марио қызанақ сөмкесін алып, үстелге абайлап қойды. Енді деді ол жөтеліп. Мен кетемін, егер бірдеңе болса, Роза, шақырыңыз. Ол баяу шығып, есікті жауып кетті. Роберто қолын шашына жүгіртті. Бұл күтілгеннен әлдеқайда шатасқан болып барады. Тыңдаңыз деді ол бастап. Мен кешкі ас дайындаймын. Роза оны үзіп, дірілдеген дауыспен. Отбасы шығар, сіз сапардан шаршаған шығарсыз. Керек емес. Керек, иә, бұл мен жасай алатын ең аз нәрсе. Ол асығыс ас үйге шықты, балалар оның артынан. Роберто қонақ бөлмеде жалғыз қалды. Оның қонақ бөлмесі, бірақ қазір оның емес сияқты. Ол диванға отырды, ол да қазір оның емес сияқты, басын артқа тастады. 10 күн. Ол тек 10 күн шыдауы керек. Ас үйден үй етінің иісі шықты. Робертоның асқазаны гуілдеді. Ол соңғы рет қашан рестораннан немесе жеткізуден басқа нәрсе жеді деп еске алмады. Мария ас үйдің есігінде пайда болды, әлі қуыршақпен қолында, оған қызығушылықпен қарап тұрды. Сіз өте ашулысыз ба? Деп сұрады. Роберто не деп жауап беруін білмеді. Қыз басын қисайтты. Менің анам сіз айқайлағанда жылайды. Және Роберто сөз айтпастан бұрын, ол ас үйге қайта жүгіріп кетті. Роберто көзін жұмды. 10 күн. Тек 10 күн. 10 күнде не болуы мүмкін? Роберто жаңа кофе иісінен оянды, сағатты қарады. 6 таңертең. Бетін ысқылап төсектен тұрды. Тек 11-де төсек ыңғайлы еді, ол еске түсіргеннен ыңғайлы. Біреу ауыстырған шығар. Ол ас үйге кіргенде Роза онда еді, таңғы ас дайындап тұр. Ол гүлді алжапқыш киген, шашы ұқыпсыз түйінге жиналған. Қайырлы таң деді ол оған қарамай. Кофе дайын. Мен нанды тостерге салдым. Рахмет. Роберто үстелге отырды, оның ас үйде сенімді әрі епті қозғалғанын бақылап тұрды. Мария қонақ бөлмедегі еденде отырып сурет салып отырды, Педро әлі ұйықтап жатты. Сіз әрқашан ерте тұрасыз ба? Деп сұрады ол. Балалар ұйықтап тұрған кезде бәрін үлгеру керек. Роза кофе құйып алдына қойды.
Бұл жалғыз тыныш сағат. Роберто бір ұртым ішті. Ол мінсіз еді, күшті, ыстық, ол ұнататындай. Сіз қайдан білдіңіз? Білдіңіз не? Мен күшті кофе ұнататынымды. Роза ақыра оған қарады. Шкафта ұнтақталған кофе таптым. Сіз шығар осы сортты ұнататын шығар деп ойладым. Ол тағы ыдысқа оралды. Роберто үнсіз кофе ішіп отырды, өзін оғаш сезініп тұрды. Соңғы рет біреу оған таңғы ас қашан дайындады? Жылдар бұрын. Көп жылдар. Оның телефоны үстелде дірілдеді. Доктор Энрике. Бірінші түн қалай өтті? Оғаш. Қандайда бір симптомдар бар ма? Бас айналу, кеуде ауруы, ентігу. Жоқ, ештеңе жоқ. Өте жақсы. Есіңізде болсын, мен бүгін түстен кейін сіздің жағдайыңызды көру үшін барамын. Роберто ұмытып қалған. Сэр Энрике, керек емес, мен жақсымын. Протокол, досым, сізде 3 апта бұрын ауыр инфаркт болды. Мен барамын. Ол Роберто қарсылық айтпастан бұрын өшіріп тастады. Роза бұрылып қолын алжапқышпен сүртті. Дәрігер бүгін түстен кейін келеді. Мен бәрін ретке келтіремін, егер қаласа шай дайындаймын. Керек емес. Білемін, керек емес. Оны үзіп, дауысы қатты, бірақ сіз мұнда болған кезде мен өз үлесімді атқарамын. Үйді күту, пісіру, тазалау. Келісім осындай. Мен бұны сұрамадым. Білемін, бірақ дұрыс солай. Роберто жауап бергісі келді. Мария жүгіріп келіп, қағаз парағын ұсынды. Қараңыз, мен сізді салдым. Суретте үлкен ер адам ашулы бетпен үйдің жанында тұрды. Роза мен балалар бұрышта кішкентай нүктелері. Мен соншалық ашулы бетпенмін бе? Деп сұрады Роберто. Мария толық сеніммен бас изеді. Өте ашулы. Роза қыздың қолын алды. Мария, Робертоға кофе ішуіне мүмкіндік бер. Жоқ, бәрі жақсы. Роберто суретке тағы қарады. Сен жақсы саласың. Марияның көздері жарқырады. Шын ба? Шын. Қыз бақытты жүгіріп шықты, секіріп. Роза күңкілдеп қойды. Кешіріңіз, ол өте қуатты. Кешірім сұраудың қажеті жоқ. Олардың арасында оғаш үнсіздік орнады. Роберто кофесін ішіп болып тұрды. Аулада серуендеп келейін. Күнге абай болыңыз, қатты. Роберто оған күтуші керек емес деп айтпақ болды, бірақ өзін ұстады. Ол артқы есіктен шықты. Аулада өзгерген. Бақша, қызанақ, салат, жасыл пияз, бұрыш. Тауықтар қоршаудағы импровизированный құсқаналарда шоқып жүрді. Қоршау жанында тіпті гүлзарлар бар. Ол осының бәрін қанша уақытта жасады? Деп күбірледі ол. 3 айда. Роберто бұрылды. Сеньор Марио қоршау жанында тұрды, күліп. Ол еңбекқор, бұл Роза. Қысқы уақытта мұнда келді, балалар суықтан қалтырап тұрды, бір күн ештеңе жемеген. Мен көмек ұсындым. Ол қайыршылық қаламайтынын айтты. Қария сақалын қасыды. Содан кейін мен оған үйіңізді күтуге ұсыныс жасадым. Үй иесі жылдар бойы келмейді дедім, орын қирап жатыр деп. Ол келісіп, қараңыз, не жасады. Роберто бақшаға тағы қарады. Ол менің қайтып келетінімді білмеген. Ешкім білмеген, жас адам. Сіз картадан жоғалып кеттіңіз. Сеньор Марио иығын көтерді. Бүкіл ауыл сіз үйді тастадыңыз, енді қайтып келмейсіз деп ойлайды. Мен тастамадым, мен жай ғана бос емеспін. Қалада ақша табумен бос, білемін. Қария күлді. Бірақ ақша қызанақ өсірмейді ғой, солай ма? Ол қолын бұлғап кетіп қалды. Робертоны ойларымен жалғыз қалдырды. Түстен кейін доктор Энрике ескі джиппен келіп, жолда шаң көтерді. Көліктен шығып, медициналық сөмкесін алып, кең күлімсіреді. Міне, сен 2 ай жасырынатын жер. Мен жасырынбаймын. Жасырынасың. Энрике үйге кіріп, айналаға қарады. Уау, бәрі мінсіз, сен бәрін тазаладың ба? Жоқ, бұл Роза, басып алушы. Оның аты бар. Энрике қасын көтерді. Қызық. Роберто жауап бермей тұрып, Роза шаймен, үй печеньесімен, бүктелген майлықтармен ас үйден шықты.
Қайырлы күн, доктор, мен угощение әкелдім. Рахмет, Донья Роза. Маған Роза деп атаңыз. Ол науаны үстелге қойып, көрінбейтіндей шығып кетті. Энрике оның дәлізде жоғалғанын күтті. Ол әдемі. Энрике, не? Жай ғана фактты айтып тұрмын. Доктор сөмкесін ашты. Жақсы, көйлегіңізді шешіңіз. Қысымды тексеру керек. Роберто бағынды. Энрике үнсіз жұмыс істеді, қысымды, пульсті, тынысты тексерді. Блокнотқа жазбалар жасады. Бәрі тұрақты, сіз өзіңізді дұрыс ұстап жатырсыз. Иә, жұмыс жоқ, офиске қоңырау шалмаймын. Жұмыс жоқ, стресс жоқ. Роберто тартынды. Энрике байқады. Не болды? Ештеңе, жай ғана әдемі әйел мен екі баламен үйді бөлісу оғаш. Энрике күлімсіреді. Елестетемін, бірақ бұл сізге пайдалы болуы мүмкін. Компания, әңгіме. Сен қанша жыл жалғыз тұрсың? 5 жыл. 6. Міне дәл солай. Жалғыздық жүрекке жаман әсер етеді, Роберто, және мен тек физикалық мүшені айтпаймын. Қанағаттанудың қажеті жоқ. Холистикалық теорияларды бастама. Бұл теория емес, бұл ғылыми фактілер. Энрике құралдарын жинады. Сізге адамдық байланыс керек, қарым-қатынас, күлкі. Сіз Сан-Паулуда робот болып кеттіңіз. Жұмыс, жұмыс, жұмыс. Бұл сізді қайда әкелді, өзіңіз көріп тұрсыз. Білемін. Білесің бе? Доктор сөмкесін жапты. Өйткені өткен жолы сіз қалпына келген соң офиске қайтамын дедіңіз. Қайтамын. Қайтасың ба? Энрике терезеге нұсқады. Онда Роза киімдерді іліп тұрды. Мария мысықпен ойнап жатты. Немесе сіз басқа өмір сүру тәсілі бар екенін түсіне бастадыңыз. Роберто жауап бермеді. Энрике күңкілдеп қойды. Мен келесі аптада қайтамын. Шын мәнінде демалуға тырысыңыз. Жақсы. Осы уақытты пайдаланыңыз, өмірге аздап рұқсат беріңіз. Дәрігер кеткен соң, Роберто верандада отырып, ауладағыны бақылады. Педро оянды, Розаның мұқият көзі астында шөпте еңбектеп жүрді. Мария мысықты қуып күліп жүрді. Роберто, деп айқайлады ол. Келіңіз, бізбен ойнаңыз. Мен мұндамын. Рахмет. Қандай қызықсыздық. Қыз қабағын түйді. Роза ұлын қолға алып, верандаға жақындады. Ол кедергі келтіргісі келмеді. Кедергі келтірмеді. Сен жақсысың ба? Дәрігер бірдеңе айтты ма? Бәрі жақсы, бәрі қалыпты. Роза бас изеді, бірақ кетпеді. Педроны жамбасында тербетіп тұрды. Бір нәрсе сұрасам бола ма? Болады. Неге сіз мұнда ұзақ келмедіңіз? Бұл үй сондай әдемі орын, сондай тыныш. Роберто алыстағы тауларға қарады. Жұмыс, әрқашан жұмыс. Менде уақыт жоқ деп ойладым. Ал қазір? Қазір менде таңдау жоқ. Роза бір сәт үндемеді. Кейде дұрыс таңдау жасау үшін таңдауды жоғалту керек. Ол Роберто жауап бермей тұрып, ауладағыға қайтты. Сол түні Роберто ұйықтай алмады. Үйдің дыбыстарын тыңдады. Розаның Педроны ұйықтату үшін әуендеткен әнін, ағаштың сықырын, сырттағы желдің дыбысын. Түнгі 2 сағатта ол су ішу үшін тұрды. Ас үйдің жарығы қосулы еді. Роза үстелде отырды, қағаздармен және қаламмен қоршалған бірдеңе санап отырды. Ұйықтай алмадыңыз ба? Деп сұрады ол. Ол шошып кетті. Кешіріңіз, сіз ұйықтап жатқан шығар деп ойладым. Бәрі жақсы. Не істеп отырсыз? Роза қағаздарды тез жинады. Ештеңе, жай ғана шоттар аздап. Роберто цифрларды көрді, сызылған, қалың есептеулер. Ол тұратын жер іздеп, жалға ақына қарапайым бюджетке сыйғызуға тырысып отыр. Роза, мен бірдеңе табамын деді ол тез. Менде әлі 8 күн бар, табамын. Бірақ оның дауысы дірілдеп тұрды, және Роберто оның өзіне сенбейтінін түсінді. Қайырлы түн, Роберто. Ол жарықты өшіріп, шығып кетті, қағаздарды үстелде қалдырды. Роберто ас үйдің қараңғысында жалғыз қалды, сол мүмкін емес цифрларға қарап, және көп жылдардан бері алғаш рет кеудесінде ауырсыну сезінді, бірақ ауру жүректен емес.
Роберто айқайдан оянды, жүрегі соғып тұрып, төсектен секірді, дәлізге жүгіріп, Розаны ваннадағы еденде тобығын ұстап отырғанын тапты. Не болды? Сырғып құладым, деді ол ауырып, беті бозарып. Педро кешке су төккен еді. Мен сүртуді ұмыттым. Тұра аласыз ба? Ойлаймын, иә. Ол аяғына тіреліп көріп, тағы құлай жаздады. Роберто оны қолынан ұстап алды. Күте тұрыңыз, мен көмектесемін. Ол оны диванға келді. Ол ойлағаннан жеңіл еді. Асүйге мұз алуға барды. Қайтқан кезде Мария анасының жанында отырып, жылап отырды. Мамачка жақсы болады. Әрине. Роберто мұзды сүлгіге орап, оның тобығына қойды. Жай ғана созылу, жату керек. Роза көзін жұмды, терең күңкілдеп қойды. Мен жата алмаймын, балаларды және үйді күтуім керек. Мен күтемін. Ол көзін ашты. Не? Мен бүгін күтемін, ертең, егер керек болса. Роберто тұрып. Ал сен жат, бұл дәрігердің бұйрығы. Сен дәрігер емесің. Мен дәрігердің пациентімін. Дерлік бірдей. Роберто Розаның шын күлімсірегенін алғаш көрді, кішкентай, бірақ шынайы күлкі. Жақсы. Рахмет. Келесі сағаттар толық хаос болды. Педро мамасына қаламағандықтан жылады. Мария кілемге шырын төкті. Роберто күріш пісіргенде күрішті күйдірді. Сәбиді шомылдыруға тырысқанда, өзі баланың макароны болып қалды. Сен мұны қалай жасайсың? Деп сұрады ол. Розадан шаршап, Педроны ұстап тұрып, ол бір секунд отырмады. Тәжірибе, деді ол күліп. Көп тәжірибе. Бұл адамдық емес, бұл мүмкін емес миссия. Мария бөлмеде мысықпен шықты. Ағай бету, Мигал аш. Роберто көзін жұмып тұрды. Сен мұны қайдан айттың? Мария, бұл айқын деп. Роберто тым ұзын, ағай бету жақсы. Роза күлкісін жасыруға тырысты. Роберто күңкілдеп қойды. Жақсы, ағай бету, мысықтың жемі қайда? Білмеймін. Өте жақсы. Ол бүкіл таңды мысықтың жемін іздеп, памперс ауыстырып, шырын сүртіп, Педроны тыныштандырып өткізді. Түсте диванға отырғанда, ол толық шаршап қалды. Мен сізді құрметтеймін, деді ол Розаның. Өте. Бұл миллиондық мәмілелерді жабудан қиын. Роза күлді. Рахмет шығар. Үйдің алдына көлік тоқтады. Сеньор Марио сөмкелермен шықты. Мұнда апат болғанын естідім, болды, өнімдер әкелдім. Ол рәсімсіз кіріп, Розаның Роберто Педроны ұстап тұрғанын, Марияның еденде сурет салып отырғанын қарады. Қандай сүйкімді үй суреті, деді сеньор Марио. Сеньор Марио, деді Роза бастап. Ештеңе, көмектесуге келдім. Қария асүйге өтіп, сөмкелерден заттар шығара бастады. Тауық, көкөніс, күріш әкелдім. Жарайды. Жоқ, сіздегі сол тас сияқты, мен түскі ас дұрыстап пісіремін. Роберто Розаны қарады, ол иығын көтерді. Ол сондай, дауласудың пайдасы жоқ. Жарты сағаттан кейін асүй тамаша иістерге толды. Сеньор Марио әндетіп пісіріп, ешкім сұрамаған ауыл әңгімелерін айтып тұрды. Содан кейін Доня Кармен күйеуі жұмысқа кетпегенін, қоршақты боямау үшін әпкесінің үйінде жасырынғанын тапты. Ол күлді. 3 күн тыныштық алды. Мария онымен бірге күлді. Педро қол шапалақтады, түсінбей. Тіпті Роза күлімсіреді. Роберто өзін күліп тұрғанын байқады. Түскі ас дайын болғанда, сеньор Марио бәрін үстелде бірге жеуге мәжбүрледі. Отбасы бірге жейді деп жариялады ол. Бұл ереже. Біз отбасы емеспіз, деді Роберто. Әлі емес. Көреміз, деп көз қысып. Роза қызарды. Қария күлді де тамақты бөліп берді. Тауық мінсіз, күріш үгітілген, көкөніс дәмдеуішпен дұрыс. Тамаша, деп мойындады Роберто. Әрине, мен қайтыс болған әйелімнен үйрендім. Қандай әйел, бәрінен жақсы пісіретін. Сеньор Марио бір сәт ностальгиялық болды. Оның жоғалғанына 10 жыл болды, бірақ жұп ретінде оның парфюмінің иісін сеземін. Өкінішті, деді Роза тыныш. Керек емес. Мен онымен 50 бақытты жыл өткіздім. Кейбір адамдардың 5 жылда жоқ.
Ол Розаны қарады. Сенің күйеуің қанша болды? Желтоқсанда 1 жыл болады. Қалай болды, егер қарсы болмасаңыз? Роза үндемеді. Мария жеуді тоқтатты. Роберто назар аударды. Жұмыста апат деді, ақыры Роза. Ол құрылыста жұмыс істеді, арқалық құлады. Тез болды. Балалар кішкентай еді, Педро 6 айлық, Мария 3 жаста. Роза балаларға қарады. Қиын болды, өте қиын. Жалға ақы төлеуді жалғастыруға тырыстым, бірақ жұмысымнан айырылдым. Үй иесі бірнеше ай шыдамдылық көрсетті, бірақ содан кейін күте алмады. Және сіз мұнда келдіңіз деп қосты сеньор Марио. Иә, кешіріңіз, Роберто, дұрыс емес істедім білемін, бірақ не істеуім керектігін білмедім. Мен үмітсіз едім. Роберто тарелкадағы тамақты итерді. Тағы кешірім сұраудың қажеті жоқ. Керек, сіз маған осы уақытты бергеніңіз үшін өте жомартсыз. Жомарт, фар деді сеньор Марио. Жомарт болу оған қалуға рұқсат беру. Сеньор Марио деді Роза қарсылық білдіріп. Бұл олай жұмыс істемей. Неге? Үй үлкен, орын жетеді. Ол бәрін күтеді, пісіреді, тазалайды, өсімдік отырғызады. Роберто ештеңе істемеуі керек, солай ма? Бұл менің үйім деді Роберто. Және бос үй ештеңеге жарамайды. Үйге өмір керек, адамдар үстелде тамақ және қабырғаларда күлкі. Қария үстелді соқты. Қазір сізде осының бәрі бар. Сіз мұны лақтырасыз ба? Олай емес. Сіз ересектер бәрін қиындатасыз. Сеньор Марио тұрып. Мен айтқым келгенді айттым, қазір кетемін, артық айтпастан бұрын. Ол есікті тарсылдатып шығып кетті. Үстелдегі үнсіздік ауыр болды. Кешіріңіз деді Роза күбірлеп. Ол олай айтуға құқығы жоқ. Ол үшін кешірім сұраудың қажеті жоқ. Мария бірінен екіншісіне қарады. Біз шынымен кетеміз бе, мама? Кетеміз, қымбаттым, бірнеше күнде. Бірақ маған мұнда ұнайды. Мен Гал. Бақша, біз Мигалды алып, жаңа бақша отырғызамыз. Олай болмайды. Қыз жылай бастады. Мен кеткім келмей. Ол өз бөлмесіне жүгіріп кетті. Педро қорқып, жылай бастады. Роза тұруға тырысып, ауырсынудан ыңыранды. Отыр деді Роберто Педроны қолға алып. Мен барамын. Ол балалар бөлмесіне қарай бет алды. Мария төсекте жатып, қуыршағын құшақтап, жылап жатты. Роберто матрастың шетіне отырды, әлі Педроны ұстап тұрып, ол қолында ұйықтап қалды. Мария. Ол жауап бермеді. Маған қара. Қыз бетін бұрды, көз жасына малынған. Мұнда ұнайтыныңды білемін. Түсінемін. Бұл әдемі, тыныш орын. Неге кетуіміз керек? Роберто не деп жауап беруін білмеді. Неге? Өйткені олар басып алушылар, өйткені ол тыныштық іздеп келді, бірақ үй ешқашан соншалық тірі болмаған. Қиын. Ересектер әрқашан түсіндіргісі келмегенде солай дейді. Мария мұрнын сүртті. Сізге біз ұнамаймыз ба? Мәселе онда емес. Онда не? Роберто қолында ұйықтап жатқан Педроға қарады. Марияның үлкен, мұңлы көздеріне, ол кеудесіне басқан ескі, тозған қуыршағына. Білмеймін деп мойындады ол. Бұл шын ба? Сол түні бәрі ұйықтаған соң, Роберто верандаға шықты. Жұлдыздар таза аспанда жарқырап тұрды. Самал жермен гүл иісін әкелді. Ол Сан-Паулу туралы ойлады, бос пәтер, суық офис, шексіз кеңестер, қорқынышты трафик. Инфаркт туралы ойлады, кеуде ауруы, ауруханадағы қорқыныш, жалғыздық. Кішкентай бөлмеде балалармен ұйықтап жатқан Розаны, оны ағай бету деп атаған Марияны, иығына сілекей ағызған Педроны, сеньор Марионың әңгімелерін үйеті, таңғы ас, осы отбасымен бірге оның үйіне кірген өмір туралы ойлады. Білмеймін деп қайталады ол жұлдыздарға, бірақ кеудесінде бірдеңе, және бұл жүректен емес, қозғала бастады. Роберто блинчиктердің иісінен оянды, ас үйге түсіп, әлі бинттелген тобығы мен плита мен үстел арасында ақсап жүрген Розаны көрді. Сен демалуың керек. Мен жақсымын. Ол блинчикті епті аударып тұрды. Күйген күріште өмір сүре алмайсыз ғой.
Мен ойладым, жақсы шықты деп. Роза күлді. Күйді. Роберто үстелге отырып, оның жұмысын бақылады. 5 күн өтті. Роза тұратын жер табу үшін әлі 5 күн қалды, бірақ ол әлі ештеңе таппаған. Ол мұны білетін, өйткені әр түнде үстелдегі қағаздарды көреді. Хабарландырулар, ешқашан келмейтін цифрлар, ешкім жауап бермейтін телефондар. Роза банан блинчиктері. Ол алдына тарелка қойды. Көріңіз. Ол көріп дәмді еді. Әрине. Маған сізбен сөйлесуім керек. Мама. Ағай бету. Мария жүгіріп келді. Мигал ағашқа шығып түспей жатыр. Роберто күңкілдеп қойды. Мысықтар әрқашан өздігінен түседі. Бірақ ол мияулайды, қорқады. Роза терезеге қарады. Мысық жоғары бұтақта шағымданып тұрды. Мен барамын. Роберто тұрды. Жүрегіңізбен ешқашан. Роза орынды қалды. Мен барамын. Тобығыңмен. Сен жындысың ба? Олар бір-біріне қарады. Мария бақылады. Мен жеңілмін деді Роза қарсылық білдіріп. Мен биікпін, жету оңай. Сізде 1 ай бұрын инфаркт болды, және сіз әрең жүресіз. Адамдар. Мария аяғын тепкіледі. Сіздер дауласқанша Мигал азап шегеді. Роберто күлді. Жақсы, бірақ мен баяу барамын, сен мұнда тұрда орындықты ұста. 10 минуттан кейін ол бұтақта қолын тырнап тұрған мысықты жету үшін тұрды. Қарғыс атқан жануар деп күбірледі ол мысықты жағасынан ұстап. Қозғалуды тоқтат. Абайла. Роза төменнен айқайлады. Роберто мысықты қолтық астына алып түсті, жерге тигенде ауа жетпеді. Сен жақсысың ба? Бетіңіз қызыл. Роза қолын оның кеудесіне қойды. Жүрек тез соғады. Бәрі жақсы. Ол терең дем алды. Жай ғана пішінсіз. Демалуыңыз керек. Керек, бірақ ол қозғалмады. Сол жерде тұрды. Рубашка арқылы оның жылылығын сезіп, Розаның қолын өз кеудесінде ұстап тұрды. Роза байқап қолын тез алды. Кешіріңіз. Бәрі жақсы. Олардың арасында оғаш үнсіздік орнады. Мария мысықты алып жүгіріп кетті. Назар аудармай. Роберто деді Роза бастап. Үйдің алдына көлік тоқтады. Бұл доктор Энрикенің ескі джип емес, жылтыр қара Мерседес еді. Көліктен әйел шықты, мінсіз костюм, биік өкшелі, түзу шаш, қара көзілдірік. Ол айналаны қараған кездегі бет әлпетін жасырмады. Міне, сен мұнда жасырынып жатырсың ба? Ол көзілдірігін шешті. Өкінішті, Роберто. Роберто асқазанында ауырсыну сезінді. Патрисия. Ол кім? Деп сыбырлады Роза. Менің бұрынғы серіктесім. Патрисия оларға сенімді қадаммен жақындады, өкшелері жерге батып. Мен жеке келдім, өйткені сіз қоңырауларға жауап бермейсіз. Бізге сөйлесу керек. Бізге сөйлесетін ештеңе жоқ. Бар, компания туралы, сіздің үлесіңіз туралы, сіз бәрін тастап, фермер ойнап жатқаныңыз туралы. Ол Розаны әрең жасырынған менсінбеушілікпен қарады. Кешіріңіз, жеке мәселелер. Роза артқа қадам басты. Мен балаларға қарап келейін. Роза деп шақырды Роберто, бірақ ол үйге кіріп кетті. Патрисия күлімсіреді. Әдемі. Жаңа қыз ба? Менің әдеттегі типім емес. Ол менің қызым емес, және бұл сізге қатысы жоқ. Сізге қатысының бәрі маған қатысты. Біз серіктеспіз, Роберто, немесе ұмытып қалдыңыз ба? Ол қолын айқастырды. Компания өсіп жатыр. Халықаралық кеңею туралы ұсыныстар бар, инвесторлар кезекте тұр. Ал сіз жоғалып кеттіңіз, бәрін маған қалдырдыңыз. Сіз әрқашан толық бақылауды қаладыңыз, қазір ол сізде. Мен бақылауды қаламаймын, мен бұрынғы серіктесімді қайтаруды қаламын, амбициялы, шоғырланған, жеңімпаз Робертоны. Ол жақындай қадам басты. Бұл отшельникке айналған емес. Мен өле жаздадым, Патрисия. Білемін. Бұл қорқынышты болды, бірақ сіз қалпына келдіңіз. Тірісіз. Жақсысыз. Ол үйге нұсқады. Ал сіз мұнда өміріңізді жоғалтып жатырсыз, не істеп жатырсыз?
Үй ойынын ойнап, тіпті өзінікі емес балалармен. Сөздеріңізге абай болыңыз. Немесе не? Сіз мені шығарып жібересіз бе? Сотқа бересіз бе? Патрисия күлді. Ояныңыз, Роберто, бұл қиял аяқталады. Және аяқталғанда сіз біз құрғанның бәрін лақтырғаныңызды түсінесіз. Біз ештеңе құрмадық, мен құрдым. Сіз тек ақша салдыңыз, ал қазір оны қоқысқа лақтырып жатырсыз. Оның дауысы қатал болды. Менде қызығушылық танытқан сатып алушылардың ұсыныстары бар. Егер сіз қайтпасаңыз, өз үлесімді сатамын да, сізді артта қалдырамын. Онда сатыңыз. Патрисия көзін жұмып тұрды. Не? Үлесіңізді сатыңыз, бәрін сатыңыз, маған бәрібір. Сіз жындысыз ба? Бұл сіздің бүкіл өміріңіздің компаниясы. Болды. Роберто үйге қарады. Онда Мария терезеге бетін басқан, оған қол бұлғап тұрды. Енді емес. Патрисия оның көзіне ерді. Оның беті қатты болды. Бұл оның кесірінен бе? Захачешся. Ешкімнің кесірінен емес, бұл менің кесірінен. Сіз ауырып, шатасып қалдыңыз, инфаркт басыңызға әсер еткен. Көп жылдан бері алғаш рет менің басым анық. Патрисия көзілдірігін тағы киіп. Сіз бұған өкінесіз. Мүмкін, бірақ бұл менің өкінішім болады. Ол көлікке мініп үлкен жылдамдықпен кетіп қалды, шаң көтеріп. Роберто тұрып қалды, Мерседес жолда жоғалып жатқанын бақылап. Ол үйге кіргенде Роза ас үйде еді, таза ыдысты жуып тұрғанда етіп. Бәрі жақсы ма? Деп сұрады ол оған қарамай. Иә. Ол маңызды көрінді. Бұл өткен шақ еді. Роза ақыра оған қарады. Роберто, мен сөйлесудің бір бөлігін естідім. Терезе ашық еді. Ол қолын сүлгімен сүртті. Сіз бәрін тастай алмайсыз. Өз компанияңызды, жұмысыңызды осының кесірінен. Не кесірінен? Менен, балалардан, осы уақытша жағдайдан. Егер мен сол болашақты қаламасам ше? Олай айтпаңыз. Сізге жай ғана уақыт керек. Роза, мен тұратын жер таптым. Ол үзіп. 2 сағаттағы кішкентай пәтер. Жалға ақы бюджетке сыяды, егер жарты күндік жұмыс тапсам. Иесі балаларды және тіпті мысықтарды қабылдайды. Роберто кеудесінде бірдеңе құлағандай сезінді. Сізге керек емес. Керек, оның дауысы қатты, бірақ көздері жарқырап тұрды. Сіз өте мейірімді болдыңыз, мен лайық болғаннан артық, бірақ уақыт келді, мен үшін де, сіз үшін де. Ол сөз айтпастан бұрын ас үйден шығып кетті. Сол түні сеньор Марио Кашоссе бөтелкесімен келді. Бүгін сізге қонақ келгенін естідім. Ауыл жаңалықтары ауылда тез ұшады. Бәрін тез. Қария Робертоның жанында верандаға отырды. Сөйлескіңіз келеді ме? Ештеңе жоқ. Өтірік. Сіз ақылын жоғалтқан және оны тапқысы келмейтін адам сияқтысыз. Сеньор Марио бөтелкені ашып ұсынды. Ішіңіз, жанға жақсы. Дәрігер тыйым салды. Дәрігер мұнда емес. Роберто бөтелкені алып, бір ортым ішті. Күйдірді, бірақ жағымды. Роза кетет деді ол. Қалай білемін? Ол маған айтты, егер жаңа жерде бірдеңе болмаса, мысыққа қарауды сұрады. Сеньор Марио бөтелкені қайтарып алды. Оны жібересің бе? Бұл рұқсат мәселесі емес, бұл оның өмірі. Ал сіздің өміріңіз? Не қаласаңыз? Роберто жұлдыздарға қарады. Енді білмеймін. Тағы өтірік, сіз білесіз. Жай ғана мойындаудан қорқасыз. Не мойындау? Сіз оған ғашық болғаныңызда. Сөздер ауада ілініп тұрды. Роберто жоққа шығару үшін аузын ашты, бірақ шығара алмады. Безумие. Ол ақыр айтты. Мен оны бір апта білемін. Ал мен өз әйеліме 3 күнде ғашық болдым. 1 айда үйлендік, 50 жыл бірге. Сеньор Марио күлімсіреді. Махаббаттың кестесі жоқ, балақай. Ол жесір, 2 баласы бар, жұмыссыз, ақшасыз. Ал мен? Сен кімсің? Бай, табысты. Қария күлді. Маңызды емес. Оның сіздің ақшаңызға қызығатынын ойлайсыз ба? Білмеймін. Мен білемін, маңызды емес.
Егер маңызды болса, сіздің кім екеніңізді білгенде аяғыңызға жығылар еді, бірақ олай істемеді. Ол сізді тыныш қалдыру үшін кетіп жатыр. Сеньор Марио байыпты болды. Мәселе оның не қаламағанында емес, сіздің не қаласаңызда. Роберто тағы бір ұртым ішті. Мен оның қалуын қаламын. Онда оған айтыңыз. Айта алмаймын, бұл қысым болар еді. Ол міндет сезінер еді немесе қуаныш. Сіз бұл туралы ойладыңыз. Үйде Педро жылай бастады. Роберто Розаның қадамдарын естіді, оның жұмсақ дауысы баланы тыныштандырды. Португал тіліндегі бесік жыры, әуенді және мұңлы. 5 күн деп күбірледі ол. Тағы 5 күн. Не үшін? Шешім үшін немесе батылдық үшін? Роберто жауап бермеді. Сеньор Марио тұрып, бөтелкені қалдырды. Уақытты босқа өткізбе, балақай, сен өле жаздадың. Екінші мүмкіндік алдың. Оны лақтырма. Ол кетіп қалды. Робертоны ойларымен және терезеден сыртқа шығып жатқан бесік жырымен жалғыз қалдырды. Роберто шешіммен оянды. Бүгін ол Розамен сөйлеседі және айтады, бірақ не айтатынын әлі дәл білмеді, бірақ айтады. Асүйге түсіп, бос орындықты көрді, кофе жоқ, блинчик жоқ, Роза жоқ. Роза. Үнсіздік. Ол артқы бөлмеге жақындады. Есік жартылай ашық еді. Роза төсекте отырды, ашық чемодандармен қоршалған киімдерді механикалық қимылмен бүктеп отырды. Балалар еденде ойнап жатты. Сен заттарыңды жинап жатырсың ба? Ол бұрылып, көздері қызыл. Ертең кетемін. Ойладым, алдын ала жақсырақ. Ертең? Әлі 4 күн қалды. Білемін, бірақ жұмысты ертерек бастай алдым, және неғұрлым ерте кетсем, бәрі үшін жақсырақ. Роберто бөлмеге кірді. Қалай жақсырақ? Роберто, өтінемін, қиындатпа. Қиындататын кім үшін? Роза киім бүктеуді тоқтатты. Мен үшін. Роберто дядя Бету. Мария араларына шықты, қуыршағын ұстап. Біз шынымен кетеміз бе? Иә, қымбаттым. Роза қызының шашынан өткізді. Жаңа жерге. Саған ұнайды. Бірақ маған мұнда ұнайды. Білемін. Қыз аяғын сүйретіп шығып кетті. Роза чемодандарға қайта оралды, Робертоның көзіне қарамай. Саған керек емес. Керек. Неге? Ол ақыры тоқтап оған қарады. Өйткені мен үйрене бастадым, және мүмкін емес, бұл мұнда менікі емес. Бұл нақты емес. Бұл жай ғана сәт, пауза, бірақ менің өмірім мұнда емес. Ал егер болуы мүмкін болса ше? Мүмкін емес. Оның дауысы қатты болды. Сіздің өз өміріңіз бар. Менің өзім бар, және олар қиылыспайды. Кім айтты? Шындық. Роза чемоданды күшпен жапты. Тыңдаңыз, мен бәріне алғыс айтамын, шынымен, бірақ мен қарыз болып қала алмаймын. Басқа біреудің есебінен өмір сүре алмаймын. Бұл басқа біреудің есебінен өмір сүру емес. Болар еді не? Роберто. Ол күрт бұрылды. Айтыңыз, болар еді не? Ол аузын ашты, жапты, сөздер шықпады. Роза күңкілдеп қойды. Міне, мен ойлағаным сол. Сіз де білмейсіз. Ол Педроны қолға алып, бөлмеден шығып кетті. Робертоны жартылай жиналған чемодандармен жалғыз қалдырды. Доктор Энрике түсте келді. Робертоны верандада отырғанын тапты, жерлеу сияқты бет әлпетпен. Біреу өлді ме? Ол ертең кетеді. Ах! Дәрігер оның жанында отырды. Және сіз жібересіз бе? Ол кеткісі келеді. Сіз қалғысы келеді ме деп сұрадыңыз ба? Азды көпті. Азды көпті немесе сіз сұрадыңыз ба немесе жоқ? Роберто бетін ысқылады. Мен тырыстым, бірақ қажетті сөздер шықпады. Қандай сөздер айтуға тырыстыңыз? Үнсіздік. Роберто күңкілдеп қойды. Энрике, сіз мен білетін ең ақылды адамдардың бірісіз. Миллиондық мәмілелерді жабасыз, инвесторларды сендіресіз, командаларды басқарасыз, бірақ сізге ұнайтын әйелдің алдында жас өспірімге айналасыз. Олай емес. Солай. Сіз оны сүйесіз бе? Иә. Қалуын қаласаңыз ба? Иә.
Онда осы сөздермен айтыңыз. Роза, мен сізді сүйемін. Қалуыңызды қаламын. Энрике бедерін соқты. Дайын болды. Ал егер ол жоқ десе ше? Ал егер иә десе ше? Роберто жауап бермеді. Дәрігер басын шайқады. Мен сіздің жүрегіңізден гөрі қорқынышыңыз ауыррақ деп ойлаймын. Тексеруден кейін бәрі қалыпты, қысым тұрақты, жүрек соғысы мінсіз. Энрике кетіп бара жатып, соңғы кеңес берді. Сіз өле жаздадыңыз, Роберто, бірдеңе үйрендіңіз бе әлде жоқ па? Түстен кейін Роза балалармен көршілермен қоштасуға шықты. Роберто үйде жалғыз қалды, бір жақтан екінші жаққа жүріп. Ол артқы бөлмеге кірді. Чемодандар жабық, дайын. Тек кішкентай сөмке төсекте әлі ашық. Ішінде ол дәптерді көрді. Қарамауы керек еді, білемін, қарамауы керек, бірақ қарады. Бұл күнделік еді, беттер Розаның дөңгелек қолтаңбасымен толтырылған. Ол беттерді ақтарып кездейсоқ үзінділерді оқыды. Балалар тағы аш, не істеуім керектігін білмеймін. Ақша бітті. Бүгін осы үйді таптым. Ескірген бірнеше күн тұра аламын. Мария бақытты, мұнда ойнайтын орын бар. Педро сауығып келеді, бірақ ұзаққа емес екенін білемін. Және жақындағы жазба. Роберто бүгін келді, менің әлемім құлайды деп ойладым, бірақ ол мейірімді болды, полиция шақырмады, уақыт берді. Неге ол сондай мейірімді? Мен оны сүйді бастадым. Бұл қауіпті, өте қауіпті. Байланбау керек, балалар байланбасын, ауырардан бұрын кету керек. Және соңғы жазба. Кеше мен оған ғашық болып жатқан сияқтымын, қандай абсурд. Қандай безумие. Екі баласы бар кедей жесір, оның үйін басып алған. Ол жақсырақ біреуге лайық, өз шеңберінен ауыртпалық болмайтын біреуге. Ақмақтық жасамай тұрып кету керек. Мойындай алмайтын нәрсені мойындамай тұрып. Роберто дәптерді дірілдеген қолмен жапты. Сіз менің күнделігімді оқыдыңыз ба? Ол бұрылды. Роза есік алдында тұрды, беті бозарып. Роза, менде. Сізде құқық жоқ. Ол кіріп дәптерді қолынан жұлып алды. Бұл жеке. Кешіріңіз, оқимауым керек еді, бірақ білуім керек еді. Не білу? Сіздің өкінішті екеніңізді, үй иесіне ғашық болғаныңызды, сіз басып алған үйдің. Көз жасынан беті дымқыл болды. Құттықтаймын. Енді білдіңіз. Бақытты болыңыз. Роза, жоқ. Ол қолын көтерді. Ештеңе айтпа, бұны одан да қорлайтын етпе. Сіз түсінбедіңіз. Мен оқыдым. Неге? Күлу үшін бе? Шынымен кететініме көз жеткізу үшін бе? Миссия орындалды. Өйткені менде солай сезінемін. Сөздер одан шықты. Роза қатып қалды. Не? Менде солай сезінемін. Роберто жақындай қадам басты. Мен де сізге ғашық болып жатырмын. Бұл мені жынды етеді, өйткені бұл бір апта ғана. Аптада қалай ғашық болу мүмкін? Білмеймін. Оның дауысы сыбырлап шықты. Бірақ білемін, оянғанда бірінші көргім келетіні сіз. Педро күлгенде жүрегім оғаш нәрсе жасайды деп білемін. Мария мені ағай бету деп шақырғанда жылағым келет деп білемін. Сіздің кетуіңіз туралы ой инфаркттан күштірек өлтіреді деп білемін. Роза қазір ашық жылады. Роберто, бұл безумие. Білемін. Сіз мені әрең білесіз. Білемін. Мен жесірім, 2 балам бар, ақшасыз, ештеңесіз. Білемін, және маған бәрібір. Қамқорлық жасауыңыз керек. Ол айқайлады дерлік. Сіз бай, табысты, кез келген әйелді ала аласыз. Неге мен сияқты біреуді қаласаңыз? Неге сіз кафеңізді сұрамай-ақ ұнататындай жасайсыз? Неге өзінікі емес үйді өзінікі сияқты күтесіз? Неге сіз мен кездескен ең күшті әйелсіз? Неге сізге қарағанда көп жылдан бері алғаш рет дем ала аламын? Ол оның қолдарын алды. Олар суық, дірілдеп тұрды. Қал. Өтінемін, қал. Роза көзін жұмды. Мен қалмаймын. Неге? Өйткені қорқамын. Ол көзін ашты, және қорқыныш сол жерде, шикі және шынайы. Қорқамын байланып тағы жоғалтудан, жеткіліксіз болудан, бір күні оянып, қателік жасағаныңызды түсінуден.
Мен кетпеймін. Сіз мұны білмейсіз. Ешкім білмейді. Менің күйеуім бізді мәңгі күтемін деп уәде берді, ал келесі күні өлді. Мен бұдан өте алмаймын. Роза, мені жібер, Роберто, бәрі үшін жақсырақ болады. Ол бөлмеден шықты. Роберто оның қалдырған бос орынды ұстап тұрып қалды. Сеньор Марио оны бір сағаттан кейін кішкентай бөлмедегі еденде отырғанын тапты, басын қолында. Сіз айттыңыз ба? Айттым, ол бәрібір кетеді. Қария қиындықпен оның жанында отырды, жасына байланысты. Ол қорқады. Білемін, түсінемін неге. Роберто басын көтерді. Күйеуін жоғалтты, бәрін жоғалтты, тағы жоғалтудан қорқады. Онда оған жоғалтпайтынын көрсет. Қалай? Ол тыңдағысы да келмейді. Сеньор Марио күлімсіреді. Кейде, балақай, махаббат сөзде емес, іс-әрекетте. Балалармен қайтқан кезде түн батқан еді. Үй қараңғы, оғаш қараңғы. Роберто, деп шақырды ол. Жауап жоқ. Ол қонақ бөлмедегі жарықты жақты да тоқтады. Үстел дайындалған, шамдар жағылған, ортада гүлдер. Ас үйден тамаша иіс шықты. Роберто күлкілі алжапқышпен шықты, науа ұстап. Әлемдік үй ресторанына қош келдіңіз деп салтанатты түрде жариялады. 3 адамға столик, ой, 4-еу, мені қосқанда. Мария қол шапалақтады. Қандай әдемі. Роберто, не? Кешкі ас. Оны үзіп. Сіздің мұндағы соңғы кешкі асыңыз. Маған рұқсат етіңіз, өтінемін. Роза бас тарта алмады. Кешкі ас хауыстық болды, тамақ аздап қуырылған, күріш қайтадан күйген, бірақ әр шанышқыда махаббат бар еді. Және Мария креслоға ұйықтап қалғанда, Педро Розаның тізесінде ұйықтап жатқанда, Роберто ақыр айтты. Мен ешқашан өлмеймін деп уәде бере алмаймын. Ешкім бере алмайды, бірақ тірі болған кезде, әр күні оянып, сізді, балаларды және осы жынды өмірді таңдайтынымды уәде бере аламын, әр күні. Роза оған қарады, көзінде жас. Қалай соншалық сенімді бола аласыз? Өйткені өмірімде алғаш рет жүрегім жай ғана соғып тұрған жоқ, ол тірі. Роза түні бойы ұйықтамады. Ол ояу жатты, жиналған чемодандарға қарап, балалардың тынысын тыңдап, Робертоның сөздерін ойлап. Тірі болған кезде, әр күні оянып, сізді таңдаймын. Бірақ егер ол тірі болмаса ше? Егер жүрегі тағы тоқтаса ше? Ол басын шайқады. Олай ойлай алмады, бірақ тоқтай алмады. Күн шыққан кезде ол шешім қабылдады. Кету. Бүгін, қазір, батылдығын жоғалтпай тұрып. Ол балаларды тыныш оятты, киіндірді, чемодандарды алды. Ол шақырған такси жолда күтіп тұрды. Барайық, қымбаттыларым, тыныш. Тіпті дядя бетумен қоштаспай ма? Деп сыбырлады Мария. Олай жақсырақ. Олар есікте тұрған кезде Роберто дәлізде шықты, шашы шашылып, әлі пижамада. Сіз қашып жатырсыз ба? Роза қатып қалды. Мен қашып жатқан жоқпын. Мен жоспарлағандай кетіп жатырмын. Таңғы 6-да қоштаспай. Ойладым, оңайырақ болады. Кім үшін? Ол баспалдақпен түсті. Мен үшін, балалар үшін немесе сіз үшін? Роберто. Мамачка, мен қоштасқым келеді. Мария жылай бастады. Қымбаттым, біз мүмкін емеспіз. Неге? Роберто қыздың алдына тізе бүкті. Сен қоштаса аласың, Мария, маған үйге, Мигалға. Сіз мұны қиындатасыз. Роза айқайлады дерлік. Иә, өйткені кету қиын болуы керек, ауыруы керек, өйткені ауырған кезде, бұл маңызды деген сөз, және маңызды нәрсені жоғалтқанда. Роза қарсы айқайлады, көз жасы ақты. Біз маңыздының бәрін жоғалтамыз. Менің күйеуім маңызды еді, мен жоғалттым. Бұл үй маңызды, және мен жоғалтамын. Сіз маңыздысыз, және мен тағы жоғалта алмаймын. Келген үнсіздікті Марияның ғана жылауы бұзды. Роберто баяу тұрды. Сонда сіз қорқып тұрып өмір сүруді таңдайсыз ба, шынайы өмір сүруден гөрі? Менде қорғайтын балаларым бар. Ал сіз оларды қорғап жатырмын деп ойлайсыз ба? Қашып оларды байланудан, сүюден қорқуды үйретіп. Мен оларды өмір сүруді үйретемін. Өмір сүру бұл өмір емес.
Роза чемодандардың тұтқаларын қатты қысты. Маған кету керек. Онда кетіңіз. Роберто артқа қадам басты. Бірақ алдымен қызыңызға қараңыз, Педроға, және айтыңыз, сіз мұны олар үшін жасап жатырсыз, қорқыныштан емес. Роза жылап тұрған Марияға қарады. Қуыршағын құшақтап, Робертоға қол созған Педроға, мен. Оның дауысы дірілдеп тұрды. Мен қорқамын. Мамачка қорқады, деді Мария көз жасын сүртіп. Мен де қорқамын, бірақ біз қаламыз, тіпті осы қорқынышпен, күн күркірегендегі сияқты, біз біргеміз. Роза тізе бүгіп, чемодандарды қалдырып, қызын құшақтады. Жылдар бойғы қорқынышпен жалғыздық күшпен шықты. Роберто баяу жақындап қолын оның иығына қойды. Қал, кемінде бір күн, ойлану үшін. Қысымсыз, уәдесіз, жай қал. Роза жауап бере алмады, жай ғана оның болуын сезді, әлі қызын құшақтап тұрып. Күн шиеленісті үнсіздікте өтті. Роза бөлмеде қалды. Роберто балаларды күтті. Мария тыныш еді, ойнамады да. Тіпті Педро ауадағы мұңды сезген сияқты. Түсте 3 сағатта Мария құрғақ, тұрақты жөтел бастады. Мама. Роза бөлмеден шықты. Сен жақсысың ба? Жай ғана жөтел, мамочка. Бірақ 5 сағатта жөтел күшейді, және Мария ыстық, өте ыстық. Роберто мен Роза дүрбелеңге түсті. Оның температурасы жоғары. Роберто қыздың маңдайына тиіп. Ыстық. Мен Энрикеге қоңырау шаламын. Бірақ Энрике ауылда емес еді, ол Астанаға кеткен, келесі күні ғана қайтады. Жақын аурухана 1 сағатта, деді сеньор Марио Роберто қоңырау шалғанда. Бірақ жол вчера түнде оползень болып бітелген. Тазалауға уақыт керек. Онда не істейміз? Донья Бенедикта бар, ауыл акушері, ол үй дәрілерін біледі. Мен оны алып келейін. Күткен кезде Марияның жағдайы нашарлады. Температура көтеріледі, ол біреттей бастады, қайтыс болған әкесін шақырды. Папа, сен қайдасың? Роза үмітсіз жылады. Бірдеңе істе, Роберто, өтінемін. Мен тырысамын. Ол қыздың маңдайына суық сүлгі қойып тұрды, бірақ көмектеспеді. Донья Бенедикта қайда? Сеньор Марио қария әйелмен қайтты, бірақ ол баланы қарап, басын шайқады. Пневмония. Бастапқы саты. Оған антибиотик керек. Менде бар. Роберто бөлмеге жүгіріп. Менің ауруханадан емдеуімнен қалған. Жоқ, тоқта, деді Донья Бенедикто. Ересектерге арналған антибиотик басқа, оған зиян тигізуі мүмкін. Онда не істейміз? Роза үмітсіз айқайлады. Дұға етіңіз, деді қария. Және температураны төмен ұстаңыз. Егер 40-тан жоғары көтерілсе. Ол сөзін аяқтамады, қажеті жоқ. Түн Робертоның өміріндегі ең ұзақ түн болды. Ол және Роза кезекпен суық сүлгі қойып, қыздың температурасын түсіруге тырысты. Қыз кезекпен есін жоғалтып, қалпына келіп, мағынасы сөздер күбірледі. Ол жақсы болады, деп қайталады Роберто. Жақсы болады. Сіз мұны білмейсіз, деп сыбырлады Роза дірілдеген дауыспен. Сіз уәде бере алмайсыз. Бірақ мен уәде беремін. Сіз әр күні бізді таңдаймын деп уәде берген сияқты. Ол оған қарады, көздері қызыл. Ал егер сіз істей алмасаңыз? Егер. Роберто оның бетін ұстады. Ең жаман туралы ойлауды тоқтат. Мария жақсы болады. Жақсы болады. Мен енді ешкімді жоғалта алмаймын. Мен мүмкін емеспін. Сіз жоғалтпайсыз, мен уәде беремін. Сіз мұны уәде бере алмайсыз. Бере аламын. Ол оны қатты құшақтады. Өйткені мен бұған жол бермейтіндей бар күшімді саламын. Бәрін естідің бе? Бәрін. Роза оған жабысып, күйеуі өлгеннен бері алғаш рет біреуге өзін ұстап тұруға рұқсат берді, ол құлап жатқанда. Таңғы 4-те температура ақыры түсті. Мария көзін ашты, әлсіз, бірақ есінде. Мамачка. Мен мұндамын, қымбаттым. Мен мұндамын. Роза қызының бетін сүймен жауып. Маған түс көрдім, деді Мария күбірлеп. Папа келді, бәрі жақсы, деді, енді деді бетуға сенуге болады деп. Роза көз жасынан жарқырап тұрған Робертоға қарады. Ол шынымен солай деді ме?
Ол сыбырлады. Ол жәннатта бақытты, және біздің де бақытты болуымызды қалайды. Мария тағы ұйықтады, бірақ бұл жолы шынайы ұйқы, бірет емес. Тынысы тегіс, маңдайы салқын. Роза басын Робертоның иығына сүйеді, шаршап. Мен оны жоғалтып қала жаздадым. Бірақ жоғалтпадың. Ал егер температура түспесе ше? Егер. Бірақ түсті. Ол оның бетін өзіне бұрды. Түсті. Ол жақсы. Сен жақсысың. Мен жақсымын. Жақсы. Біз бәріміз мұндамыз, тіріміз, біргеміз. Қанша уақытқа? Білмеймін. Ешкім білмейді. Бірақ мәселе уақыттың қаншалығында емес, бізде бар уақытпен не істейтінімізде. Роза көзін жұмды. Мен қорқудан шаршадым. Онда қорқуды тоқтат. Олай оңай емес. Білемін, бірақ сізге енді жалғыз істемеу керек. Ол ұзақ сәт үндемеді. Онда мені сүй. Роберто көзін жұмып тұрды. Не? Мені сүй, мен тағы батылдығымды жоғалтпай тұрып. Ол күлімсіреп, оны сынуы мүмкін сияқты жұмсақ, баяу сүйді. Роза сүйісті тереңдетті, жылдар бойғы жалғыздықты, қорқынышты және жоғалған үмітті осы сәтке салды. Олар ажыраған кезде ол тағы жылады, бірақ қазір бұл басқа көз жас еді. Мен сізге ғашық болдым деп мойындады ол. Жынды, шексіз. Құдайға шүкір. Роберто маңдайын оның маңдайына қойды. Өйткені мен де сізге ғашықпын. Бұл безумие. Иә. Біз әрең танимыз, шын. Ал егер бірдеңе қате болса ше? Ал егер бәрі жақсы болса ше? Роза көз жасынан дымқыл күлді. Сіз упрямисыз. Ал сіз қорқақсыз. Біз жұппыз. Иә, біз дәл солай. Мария ұйқыда күңкілдеп. Сөйлесуді тоқтатыңыз, мен ұйықтауға тырысамын. Олар күліп жіберді, тыныш. Содан кейін Роберто сұрады, қал. Роза ұйықтап жатқан Марияға қарады, импровизированный бесіктегі Педроға, үй болған үйге, оның жүрегіне басып кірген ер адамға, ол оның үйіне басып кірген сияқты. Қаламын. Сен сенімдісің бе? Жоқ. Ол күлімсіреді. Бірақ бәрібір қаламын. Күн шыққан кезде, сеньор Марио кофемен жаңа нанмен есік алдына келді. Қыз қалай? Әлдеқайда жақсы, деді Роберто. Ал сіз екеуіңіз? Қария оларға қарап, тоқылған қолдарын байқады. Бәрін реттедіңіз бе? Реттедік, деп растады Роза қызара. Құдайға шүкір. Деп күлді сеньор Марио. Мен осы шиеленістің тағы бір күніне шыдай алмас едім. Ол кафені үстелге қойды. Енді маған бір сұраққа жауап беріңіз. Үйлену тойы қашан? Сеньор Марио. Олар бір ауыздан айтты. Мен жай ғана сұрап тұрмын. Бүкіл ауыл білгісі келеді. Роберто мен Роза бір-біріне қарап күліп жіберді. Терезеден күн ауладағы бақшаны, өмір толы гүлдерді жарықтандырды. Үй енді жай ғана үй емес, бұл үй еді. Ақыры, ұзақ уақыттан кейін олар екеуі де үйде. 3 күннен кейін Мария толық сауықты, аулада жүгіріп, ештеңе болмаған сияқты. Роза әлі мұқият бақылады, бірақ қорқыныш азайды. Ол толық жоғалмады, мүмкін ешқашан толық жоғалмас, бірақ қазір бұл біреумен бөлісетін қорқыныш еді. Роберто верандада тұрған кезде телефон шырылдады. Патрисия. Ол тартынды, бірақ алды. Мен сіз айтқан туралы ойландым. Оның дауысы басқаша, азырақ қатал. Үлесімді сату туралы. Мен сатып алушы таптым, халықаралық топ, жомарт ұсыныс. Бірақ мәмілені жаппастан бұрын, сіздің соңғы жауабыңыз керек. Ол пауза жасады. Сіз қайтасыз ба әлде жоқ па? Роберто ауладағыға қарады. Роза киімдерді іліп тұрды, Марияның бірдеңесіне күліп. Педро шөпте еңбектеп көбелек ұстауға тырысып жатты. Мен қайтпаймын. Екінші жақта үнсіздік орнады. Сенімдісіз бе? Өйткені содан кейін қайтару жоқ. Роберто, егер сатсам. Білемін, және сенімдімін. Оның кесірінен бе? Менен. Ол терең дем алды. Мен жылдар бойы компания құрдым, және өле жаздадым.
Суық офисте жалғыз, не үшін, кім үшін жұмыс істеп? Ол күлімсіреді. Мен енді ол өмірді қаламаймын. Ал ақша? Сіздің капиталыңыз. Бәрін лақтырасыз ба? Мен ештеңе лақтырмаймын, мен басқаша инвестиция жасаймын. Мүмкін мұнда ауылда бірдеңе ашу, кішірек бірдеңе, түнде ұйықтауға мүмкіндік беретін, кеудеме ауырлық түсірмейтін. Бірдеңе өмір сүруге мүмкіндік беретін. Патрисия күңкілдеп қойды. Сіз өзгердіңіз. Өзгердім. Үміт етемін, сіз бақытты боласыз, Роберто, шынымен. Мен де үміт етемін. Сатуға сәттілік. Ол трубканы қойып, иығынан ауырлық түскенін сезді. Бұл қорқыныш емес, өкініш емес, бұл еркіндік еді. Роза қолын алжапқышпен сүртіп, верандаға көтерілді. Бәрі жақсы ма? Бәрі тамаша. Ол оны құшағына тартты. Патрисия компанияны сатады. Және саған бұл жақсы ма? Таңқаларлық жақсы. Ол артқа шегініп, оның бетін зерттеді. Компанияны сағынбайсыз ба? Бизнесіңізді. Роберто ойлады. Мүмкін кейде, бірақ қайтуға жететіндей емес. Ол оның бетін ұстады. Мен осы жерді таңдаймын. Сізді таңдаймын, әр күні. Роза күлімсіреді, көздері жарқырап. Әр күні. Бұл көп уақыт, бірақ әлі жетпейді. Олар жұмсақ және баяу сүйісті, тек Марияның айқайымен үзілді. Фу! Целовацияды тоқтатыңыз. Келіңіз ойнайық. Доктор Энрике келесі күні келді, Робертоны толық босату алдындағы соңғы тексеру үшін. Қысым қалыпты, жүрек соғысы мінсіз, сіз инфаркт алдындағыдан жақсы пішіндесіз. Ол стетоскопты жинады. Не істеп жатырсыз? Өмір сүріп жатырмын. Конкретно. Ерте тұрамын, үй тамағын жеймін, балалармен ойнаймын, бақшаны күтемін, көп күлемін. Энрике күлімсіреді. Жалғастырыңыз, өйткені бұл жұмыс істейді. Ол Робертоның иығынан соқты. Сіз мені қорқыттыңыз, досым, сізді жоғалтамын деп ойладым. Мен де ойладым. Ал қазір? Қазір менде қалуға себептер бар. Олар терезеге қарады. Роза Марияға тұқым отырғызуды үйретіп тұрды. Педро көлеңкеде ұйықтап жатты, үлкен саусағын сорап. Ол ерекше деп пікір білдірді Энрике. Қашан оған ұсыныс жасайсыз? Роберто тұншығып қала жаздады. Үйлену тойы. Біз әрең 2 апта. Және дәрігер күлді. Сіз өле жаздадыңыз. Ол күйеуін жоғалтты. Екеуіңіз де өмірдің қысқа екенін білесіздер. Неге күту? Неге? Өйткені тым жылдам. Кім үшін? Басқалар үшін. Оларды тозаққа жіберіңіз. Сіз оны сүйесіз бе? Сүйемін. Ол сізді сүйеді ме? Ойлаймын, иә. Ойлайсыз ба, әлде білесіз бе? Роберто кешкі әңгімелерді, поцелуйлерді еске түсірді, оның көзімен қарағанын. Мен білемін. Онда не күтіп тұрсыз? Аспаннан түскен табличканы ма? Сол түні, балалар ұйықтаған соң, Роберто Розаны верандаға шығарды. Сол жерде жаңа кофе, сеньор Марио әкелген торт және ол көрген ең жарқын жұлдыздар бар еді. Маған сізбен сөйлесуім керек деп бастады ол. Роза шиеленісті. Бұл ешқашан жақсыға апармайды. Жоқ, ештеңе жаман емес. Ол оның қолын ұстады. Керісінше ойлаймын. Сіз ойлайсыз ба? Мен нервтенемін. Жеңілдік жасаңыз. Ол күлді. Жақсы, не? Роберто терең дем алды. Сақина жоқ еді. Жоспарланған жоспар жоқ еді. Тек шындық бар еді. Білемін, ерте, білемін, біз әрең танимыз. Білемін, күтуге, сенімді болуға, ақылды болуға миллион себеп бар. Ол оның көзіне қарады. Бірақ мен өле жаздадым, және сіз сүйген адамыңызды жоғалттыңыз, және бізде кепілденген уақыт жоқ екенін білеміз. Сонда, оның дауысы дірілдеп тұрды. Маған рұқсат етіңіз, аяқтауға өтінемін. Ол саусақтарын оның саусақтарымен тоқып. Мен енді сізсіз оянғым келмейді. Жалғыз кофе ішкім келмейді. Мен Марияның мені ағай бету деп атағанын қаламаймын. Мен көбірек болғым келеді. Мен сіздің отбасыңыздың бөлігі болғым келеді, шынайы.
Розаның бетінен көз жасы ақты. Сіз маған шығасың ба? Үнсіздік. Тек шырылдаған жәндіктердің және желдің ағаштардағы дыбысы. Роберто, білемін, сақина жоқ, романтикалық ұсыныс жоқ, шығар мен бәрін қателестеп жатқан шығармын, бірақ мен шыдай алмаймын, мен сізді сүйемін, Роза, сізді және балаларды, және осы 2 аптада құрған жынды өмірімізді сүйемін. Және көбірек қаламын. Жылдар қаламын, ондаған жылдар, егер бақытты болсақ. Мен сіздің храпыма шағымданған кезде, сізбен оянғым келеді, Педроға доп ойнауды үйреткім келеді. Марияның өскенін көргім келеді, бәрін қаламын. Роза қазір ашық жылады. Сіз сенімдісіз бе? Толық. Тіпті мен упрямая, қорқақ, куча болашақпен болсам да. Дәл осының кесірінен. Ал егер мен иә десем, содан кейін өкінсеңіз ше? Өкінбеймін. Сіз мұны білмейсіз. Білемін. Ол көз жасын бас бармағымен сүртті. Өйткені сіз менің өміріме басып кірген ең жақсы нәрсесіз. Роза көз жасынан күліп жіберді. Бұл мен естіген ең нашар махаббат мойындауы. Бұл қорқынышты болды, кешіріңіз. Бірақ ол мінсіз болды. Ол оны құшағына тастады. Иә. Мен сізге шығамын. Роберто оны ауаға көтеріп күліп, жылап, жылдар бойы жеңіл сезінді. Шынымен, сіз ойыңызды өзгертпейсіз бе? Шығар өзгертемін бірнеше рет, бірақ соңында әрқашан сол жерге қайтамын. Ол оны сүйді. Иә. Жаңалық ауылға құрғақ шөптегі от сияқты тез тарады. Келесі күні таңертең сеньор Марио ауылдың жартысымен келді. Үйлену тойы. Бізде үйлену тойы болады. Сеньор Марио, Роза қорқып тұрды. Біз тіпті күнін белгіленмедік. Онда қазір белгілеңіз. Келесі апта қалай? Келесі апта. Роберто көзін жұмып тұрды. Үлгермейміз. Үлгереміз. Донья Кармен торт пісіреді, священник бейсенбіде келеді. Мен рынок залы беремін. Дайын үйлену тойы. Қария жарқырап тұрды. Бүкіл ауыл келгісі келеді, мұнда ұзақ уақыттан бері мереке болмады. Роза Робертоға қарады, ол қайта қарады. Екеуі күліп жіберді. Жақсы деп келіседі Роза. Келесі аптада. Шынымен бе? Деп сұрады Роберто. Не күту? Апта бір сәт сияқты өтті. Бүкіл ауыл жұмылды. Донья Кармен 3 қабатты торт пісірді. Сеньор Марио залды Розаның бақшасынан гүлдермен безендірді. Доктор Энрике Робертоға костюм берді. Ауыл әйелдері Розаның қарапайым, бірақ әдемі көйлегін тігді. Мария әрқашан сұрап тұрды. Мен сіздің қызыңыз боламын ба? Педро Робертоға қарап папа деп айтуды үйренді, бұл Розаны эмоциядан жылатты. Бейсенбіде мінсіз көк аспан астында, ауылдың жартысы куәгер болып, Роберто мен Роза үйленді. Бұл талғампаз емес еді. Торт ыстықта аздап еріді. Священник Робертоның атын 2 рет қате айтты. Педро ант беру кезінде жылады. Мария гүлдерді түсіріп алды. Бұл мінсіз болды. 6 айдан кейін Роберто кофе мен блинчиктердің иісінен оянды, ас үйге түсіп, Розаны әндетіп тұрып пісіріп тұрғанын көрді. Педро орындықта отырып, бананды майдалап жатты. Мария үстелде сурет салып отырды. Қайырлы таң отбасы. Ол Розаны сүйді, Марияның шашын шашып, Педроға гримаса жасады. Саған хат келді. Роза үстелдегі конвертті нұсқады. Адвокаттан. Роберто ашты. Компанияны сату аяқталған, ақша аударылған. Ол ресми түрде еркін. Ну, және қалай? Деп сұрады ол. Бай және жұмыссыз болу қалай? Ол күлді. Сіз жұмыссыз емессіз, сіз бақшаны күтесіз, үйді жөндейсіз, балаларды күтесіз, және әр секундты сүйесіз. Ол оны құшағына тартты. Рахмет. Не үшін? Менің үйіме, өміріме, жүрегіме басып кіргеніңіз үшін. Бұл кездейсоқ болды. Ниетті шығар. Ол күлімсіреді. Өкініш бар ма? Бірде-бір. Сіз ертерек басып кірген жоқсыз ба? Олар сүйісті, Марияның үзілуімен. Тағы да. Қорқынышты. Қорқынышты бұл сіздің әпкеңіздің нөмірі.
Менде әпке жоқ. Әзірге жоқ. Роза қолымен әлдеқашан дөңгелене бастаған ішін ұстады. Бірақ 7 айдан кейін Роберто оған аузын ашып барады. Сен жүктісің бе? Таңқаларлықпен ол оны көтеріп, күліп, жылап, жүрегі бір кезде тоқтай жаздаған жүрек күшті және тірі соғып тұрғанын сезді. Мен сізді сүйемін, деді ол. Мен сізді соншалық сүйемін. Мен де сізді сүйемін. Және сол қарапайым ас үйде, плитада күйген кофе, жылап тұрған бала, үстелден тамақ ұрлап тұрған мысық, және терезеден кіріп тұрған күнмен, Роберто ешқандай ақшаға сатып алмайтын нәрсені тапқанын түсінді. Ол үй тапты, және үй оны тапты. Сіздің пікірлеріңіз біз үшін өте маңызды. Пікірлерде атыңызды қалдырыңыз, және біз оны біздің әңгімелеріміздің біріне сіз үшін арнайы сәлеммен қосуымыз мүмкін.